Саламатсыздар ма, студенттер. Бүгін біз сіздермен жол машиналары бойынша дәрісімізді жалғастырамыз. Дәріскер көлік техникасы және логистикалық жүйелер кафедрасының аға оқытушысы PhD Жүнісбекова Жанар Жұмашқызы. Тақырып 6 асфальт бетонды қоспаларын дайындауға арналған машиналар мен жабдықтар және цементті бетон қоспаларды дайындауға арналған машиналарды қарастырамыз. Дәрістің жоспары асфальтті бетон дайындауға арналған машиналар мен жабдықтар және цементті бетон қоспаларды дайындауға арналған машиналар. Жалпы автомобиль жолдарының асфальтті бетон жабындарындағы асфальтті бетон дегеніміз не? Асфальтобетон негізінен автомобиль жолдарының, жаяу жүргіншілер аймақтарының, ұшу-қону жолақтарының қатты жабындысын орнату үшін қолданады. Асфальтобетон битум қоспасынан, қиыршық тас және минералды ұнтақтан жасалған аморфтық материал болып табылады. Түрлі көлемдегі қиыршық тас пен құм асфальтобетонның құрамындағы бос жерлердің көлемін қысқартады және оның механикалық беріктігін арттырады. Минералды ұнтақ битумның ағуын және оның шығынын төмендетеді. Тас бөлшектерінің мөлшеріне байланысты асфальтобетон қоспасын ірі түйіршікті, яғни дәндерінің мөлшері 40 мм-ге дейінгі, орташа түйіршікті дәндерінің мөлшері 25 мм-ге дейін, орташа түйіршікті 15 мм-ге дейінгі мөлшердегі және құмды, яғни 5 мм-ге дейінгі деп ажыратады. Асфальтобетон қоспасы дайындалатын температураға байланысты ыстық, жылы, суық сорттарға бөледі. Жаңа дайындалған ыстық қоспаның температурасы 140-160 градус Цельсийді құрайды, жылы қоспаның температурасы 110-130 градус Цельсийді құрайды, суық қоспаның температурасы 90-110 градусты құрайды. Яғни ыстық қоспаны салу температурасы 120 градустан төмен болмау керек, жылы қоспаның температурасы 60 градустан төмен болмау керек, және суық сорттағы асфальтобетон қоспасы 10 градустан төмен болмауы тиіс. Асфальтобетонды қоспаларды дайындау үрдісі келесі негізгі операциялардан тұрады. Ол құм мен қиыршық тасты кептіру барабанына беру, құмды және қиыршық тасты кептіру және қыздыру операциясы, қыздырылған құм мен қиыршық тасты гранулометриялық құрам топтары бойынша сұрыптау, битумды қыздыру, қоспаның берілген құрамына сәйкес құмды, қиыршық тасты, минералды ұнтақ пен битумды мөлшерін мөлшерлеу. Ең соңғы операция, яғни минералды құрамдастарды, яғни битуммен бірге араластыру. Асфальт араластыру қондырғыларын жіктейтін болсақ, олар өнімділігі бойынша 40 тонна сағатқа дейінгі, 50-100 тонналы сағатқа дейінгі, 150-350 тонна сағатына және 400 тонна сағат, яғни 400 тоннадан бір сағатта 400 тоннадан астам асфальт араластыратын қондырғылар болып бөлінеді. Жүрісі бойынша олар жылжымалы, жартылай стационарлы және стационарлы болып бөлінеді. Агрегаттарды жинақтау бойынша мұнаралы, партерлі болып бөлінеді. Барабан типі бойынша кептіру барабанымен және кептіру араластыру барабанымен жабдықталған асфальт араластыру қондырғысылары кездеседі. Бұл жағдайда кептіру әдісінің ағынға қарсы және ағындық кептіру әдісі қолданылады. Араластырғыш типі бойынша қалақты екі білікті барабанды болып келеді және әсер ету принципі бойынша қалақты екі білікті ол периодты жұмыс істейді және үздіксіз жұмыс істейді. Ал барабанды араластырғыш типі бар асфальт араластыру қондырғысы олар үздіксіз жұмыс істейді. Асфальтты бетонды қоспаларды дайындауға арналған машиналарды қарастыратын болсақ, олар бұл жылжымалы құрам, ол битум қоймасынан
Ол битум қоймасынан, басқару кабинасынан тұрады, дайын қоспаның бункерінен және асфальт араластыру агрегатынан тұрады. Ыстық материалдар элеватор арқылы келіп түседі де сұрыпталады. Сұрыптау агрегатының ішінде, яғни агрегатында жүзеге асырылады. Сұрыпталған материалдар кептіру агрегатына келіп түседі. Кептірілген агрегаттарды біз қоректендіру, яғни агрегатына апарамыз. Құм мен қиыршық тасты таспалы қоректендіргіштермен алдын ала мөлшерлеу және оларды кептіру барабанына бір келкі беру үшін қызмет етеді. Қоректендіру агрегаты рамада орнатылған бункерлерден тұрады. Ол бункерлер ленталы қоректендіргіштерден тұрады және мөлшерлегіш қоректендіргіштерден тұрады. Одан басқа ол жиынтық бұзу агрегатынан тұрады. Габаритті емес, яғни материалдың түсуін болдырмайтын бункердің үстіңгі жағындағы, яғни торлардан тұрады. Қоректендіру агрегаттарының бункерлері грейферлік крандардың, бір шөмішті тиегіштердің немесе эстакадаларды немесе тасымалдағыштарды қолдана отырып, бульдозердің көмегімен базалардың қазіргі заманға немесе тұрақты қоймаларының материалдарымен, яғни тиеледі. Көлемдік немесе көлемдік салмақтық мөлшерлеу дозаторлары, яғни мөлшерлегіштері ретінде кареткалы, таспалы, пластиналы және дірілді қоректендіргіштер қолданылады. Дозаторлардың, яғни мөлшерлегіштердің өнімділігі әдетте секторлық бекітпемен реттеледі. Қоректендіру агрегаттарында қиыршық тасты мөлшерлеу үшін карточкалық пластиналық және дірілді қоректендіргіштер, алқымды мөлшерлеу үшін таспалы, яғни ленталы қоректендіргіштер қолданылады. Қоректендірілетін, мөлшерленетін материал бункерге түседі. Одан ол жинаушы арқылы, яғни дірілді тасушы мен секторлы жапқыш құрамы бар. Енді таразы жүйесі арқылы берілген материалдар, яғни өлшенеді. Кареткалы қоректендіргішті қарастыратын болсақ, ол қоректендіру агрегаттарында кеңінен қолданылады. Кареткалы қоректендіргіштің қайтарымды үдемелі қозғалыс жасайтын арнайы үстелі болады. Үстелдің жүрісі, яғни 40-60 мм-ден аспайды. Қоректендіргіш үстелі роликтерде орнатылған және тербеліс механизмінің редукторынан жүргізуші және шатуын арқылы қозғалысқа келтіріледі. Әдетте бір тербеліс механизмі қоректендіру агрегатының барлық үстелдерін іске қосады. Кептіру барабаны құм мен қиыршық тасты жұмыс температурасына дейін кептіруге және қыздыруға арналған. Қыздыру форсункада сұйық отын немесе газ жанған кезде алынған түтін газдарымен жүзеге асырылады. Кептіру барабандарында ылғал булау немесе құм мен қиыршық тасты 160-200 градус Цельсий температураға дейін қыздыру, яғни жалын алауының радиациялық сәулеленуінің, ыстық газдардың материалға жылудың конвективті тасымалдануының, яғни салдарынан және ішінара кептіру барабанының ыстық бөлшектермен жанасуынан болады. Минералды материалдардың ыстық газдармен байланысы, яғни қалақтарды бірнеше рет көтеру және оларды ыстық газдар ағынына тастау кезінде жүргізіледі. Барабандарда, яғни қарсы және ағындық кептіру бар. Ағындық кептіру кезінде түтін газының температурасы 350-400 градус Цельсий болса, ал қарсы тұманға қарсы кезде ол 180-200 градус Цельсийға дейін. Бұл дегеніміз тұманға қарсы кептіргіш барабандардағы, яғни ыстық газдардың жылуын пайдалану коэффициенті ағынды кептіргіш барабандардан жоғары болады.
Яғни мына жерде кептіргіш барабанның жалпы схемасы берілген. Ол өз кезегінде тиеу және түтін қораптарынан тұрады, кептіру барабанынан тұрады және осы барлық элементтер орналасқан арнай рамадан тұрады. Барабанның сыртқы жағы, яғни бандаждармен қапталған. Барабан мына жерде қарастыратын болсақ, яғни барабанның ішінде ол үш аймаққа бөлінген. Бірінші аймақта материалды тиейтін шетінен орналастыруын қамтамасыз ететін және оны тиейтін және қорапқа қайта шашылуын болдырмайтын бұрандалы лақтырғыштармен, яғни бұрандалы қалақтар орналасқан. Екінші аймақта барабанның осіне параллель көтеру лақтыру қалақтары бар. Материалдың ось бойымен жылжуы барабанның көкжиекке 3-6 градус бұрышымен, яғни көлбеуді қамтамасыз етеді. Үшінші аймақта ұзындығы 0,14-0,16 барабан диаметрі түсірі жүзеге асырылады және онда барабан осіне 20-30 градус бұрышпен, яғни қалақтар орналасқан. Кептіру лақтыру қалақтары бар, яғни олар коронка тәріздес дейді, жабық, қисық сызықты және жазық түрде болып келеді. Қалақтарды барабанның ұзындығы бойынша бірнеше қатарға орнатады, яғни көрші қатарларда оларды жарты қадамға ығыстырады. Барабанның суық бөлігінің қалақтары барабанның суық бөлігінің қалақтары дәнекерленген, алыстық бөлігінде деформацияны болдырмау үшін, яғни бұрандалармен бекітілген. Одан кейінгі араластыру қондырғыларында сұрыптау қондырғылары мен бункерлер болады. Қазіргі уақытта асфальтты бетон қондырғыларының көпшілігі тегіс эксцентриктік немесе дірілді електрмен жабдықталады. Яғни соңғылары ең жақсы илеу сапасын және яғни олар дірілді электр, ең жақсы илеу сапасын және дайындалатын асфальтты бетон қоспасының берілген гранулометриялық құрамын қатаң сақтауды қамтамасыз етеді. Шаңдануды және бункерге ылғал түсуді болдырмау үшін электрдің механизмдері қаптамалармен жабылған және шаң тазарту жүйесімен қосылған сору құбырлармен жабдықталған. Яғни электрдің конструкциясы, олардың жұмыс істеу тәртібі, олардың түрлері туралы біз сіздермен төртінші дәрісте толығымен қарастырған болатынбыз. Және осы электрдің ішіндегі ең таралған көптері, яғни дірілді электрдің конструкциясына тоқталып өткен болатынбыз. Электрдің астында құмға ұсақ, орташа және ірі қиыршық тасқа арналған бөліктермен секциялық, яғни арнайы шығыс бункері орналасқан. Асфальт араластыру қондырғысының тағы бір агрегаты ол минералдық материалдардың мөлшерлеуіші, яғни құрылғылары. Мерзімді әсер ететін асфальт араластыру қондырғыларында минералдық материалдарды мөлшерлеу үшін әдетте таразы мөлшерлеуіштері қолданылады. Таразы бункері жүк көтергіш тетіктер жүйесінің көмегімен ілінеді. Рычагтар, яғни тұтқалар салмақ бастарымен байланысты. Бункердің төменгі бөлігінде яғни араластырғышқа мөлшерленген массаны түсіретін секторлық жапқыш орнатылған. Үздіксіз жұмыс істейтін араластырғышта араластыру ұзақтығы материалдың берілуін өзгертуді және араластырғыштың корпусындағы қоспаның қозғалыс жылдамдығын өзгертуді реттеуге болады. Сапалы қоспаны алу үшін кез келген өнімділік кезінде оның деңгейі араластырғыштың қалақтарын жабуы тиіс. Бұл араластырғыштың енісінің өзгеруімен немесе тіреуіш жапқышын көтерумен
жүзеге асырылады. Қоспа қозғалысының екі схемасы бар, ол және қарсы және ағынды контурлық қоспаны қозғалыстары. Қоспа қозғалысының екі схемасы бар, қарсы және ағынды контурлы. А суретте ағынға қарсы қоспаны қозғалысының схемасы көрсетілген. Б суретте бізде екінші ағынды контурлы қоспа қозғалысының схемасы берілген. Яғни бұл жағдайда яғни қарсы қоспаның қозғалысы қарсы болған кезде, яғни қалақтарды теуге пропорционалды және араластырғыштың түбі біркелкі тозады. Ағынды контурлы схема кезінде қалақтар біркелкі жүктеліп, сол сияқты олардың тозуы бірақ қалақты біліктер етеуі осы күштермен жүктеледі. Периодтық әрекет ететін қалақтар араластырғыштардың қақпақтары шеберлік, секторлық және жармалық болуы мүмкін. Олар грейферлік және жапырақшалы болып бөлінеді. Мына слайдта, яғни периодты, яғни кезеңдік әрекет ететін қалақты араластырғыштардың, яғни қақпақтары немесе бекітпелері деп айтуға болады, иә, солардың түрлері берілген. А суретте, яғни шеберлік қақпақтың суреті берілген. Б суретте сектор арқылы жұмыс істейтін қақпақ, және В суретте грейферлі, және Г суретте, яғни гидроциндрі екі жақтан симметриялы түрде орналасқан жапырақшалы қақпақтың схемасы берілген. Және жабу уақыты, түсіру саңылауының шағын ауданы, өйткені яғни бекітпені жылжыту араластырғыш корпусының ұзындығының 1/3, 2/1 және 2/1 жүзеге асырылады. Секторлық бекітпенің кемшіліктері жылжымалы сектор мен жылжымайтын түп арасындағы саңылауды сенімді тығыздаудың қиындықтары, түсіру саңылауының шағын ауданы болып табылады. Грейферлік бекітпенің кемшіліктері, яғни жармалардың үлкен ауданы кезінде оларға қоспалардың қысымы жоғары, бекітпенің үлкен габариттік өлшемдері, яғни ашық күйде болып келеді. Төртінші қақпақ, ол жапырақшалы бекітпенің кемшіліктері, бұл түсіру тесігінің, түсіру саңылауының шағын ауданы, жармаларды ашу кезінде қоспаны жан-жаққа лақтыру жүзеге асырылады. Машиналардың екінші, яғни дәріс бойынша екінші тақырып, бұл цемент бетон қоспаларын дайындауға арналған машиналар мен жабдықтар. Асфальт бетон қоспалары бізде асфальт бетонды жолдарын салынған кезде қолданса, цементті бетон қоспалары бізде цементті бетон жабындарын салуда қолданылады. Цементті бетон қоспасы бұл минералды байланыстырғыштан тұратын, яғни ол цемент болып табылады, минералды байланыстырғыш, судан және минералды толтырғыштардан тұратын құрам. Ол цементті қатайтудан кейін, яғни компоненттерін берілген ара қатынасы кезінде қажетті беріктігімен ұзақ мерзімді, яғни цемент бетонға айналады. Цемент бетон қоспаларын дайындау, бетон бұйымдарын жасаудың жауапты және ең көп еңбекті қажет ететін кезеңі болып табылады. Цемент бетоннан сонымен қатар әртүрлі бағандарды, бордюрларды, құрылыс материалдарында дайындайды. Ол екі негізгі операциялды қамтиды. Ол компоненттерді мөлшерлеу және оларды араластыру. Компоненттерді араластыру үшін арнайы бетон араластырғыш құрылғылар қолданылады. Компоненттерді мөлшерлеу, оларды араластыру камерасына салу және дайын қоспаны түсіру үшін қосалқы жабдықтар пайдаланылады. Ол араластырғышпен агрегатталуы немесе бетон зауытының жабдығы жиынтығының құрамында дербес бірлік ретінде қолданылуы мүмкін.
Бетон араластырғыштардың бірқатар негізгі белгілері бойынша жіктейді. Ол жұмыс сипаты бойынша циклдық және үздіксіз әрекет ететін қондырғылар болып бөлінеді. Екінші белгісі компоненттерді араластыру принципі бойынша цемент араластырғыш, яғни бетон араластырғыш машиналар, олар қондырғылар еркін араластырылатын, яғни және немесе гравитациялық деп айтады, мәжбүрлі және араластыру қондырғылары болып бөлінеді. Тию тәсілі бойынша скипті шөмішпен тиеледі, арнайы мөлшерлегішпен, тию воронкасымен және қолмен тиеледі. Мобильді дәрежесі бойынша бетон араластырғыш қондырғылар стационарлық және жылжымалы түрде болып келеді. Автоматтандыру дәрежесі бойынша бұндай қондырғылар бағдарламалық басқарумен автоматтандырылмаған, жартылай автоматтандырылмаған және автоматтандырылған болып келеді. Басқару типі бойынша қолмен басқарылады, электромеханикалық басқарылады және гидравликалық, пневматикалық түрде басқарылады. Циклдық әсер ететін араластырғыштар тізбекті циклдармен жұмыс істейді. Олардың әрқайсысы қайтарылған компоненттерді тию, оларды араластыру және дайын қоспаны түсіру операцияларын қамтиды. Яғни дайын қоспаны беру көлемі циклдық әсер ететін араластырғыштардың басты параметрі болып табылады. Яғни жеке үлестермен жүргізіледі. Яғни стандартқа сәйкес ТМД елдерінде дайын қоспаның көлемі 65-тен 3000 литрға дейінгі 9 типті бетон араластырғыштарды шығарады. Яғни ол 9 типтің ішіндегісі 3-еуі жылжымалы бетон араластырғыштар, 6-ауы стационарлық түрде жұмыс істейтін бетон араластырғыш қондырғылары болып табылады. Мына суретте, мына слайдта араластыру агрегаттарындағы қоспаны араластыру сұлбалары берілген. А және Г адам А, Б, В, Г суреттерінде циклдық әрекеттегі бетон араластырғыштардың сұлбасы, ал Д суретте үздіксіз әрекеттегі жұмыс істейтін араластыру агрегатының сұлбасы берілген. Бетон қоспаларына арналған циклдық әсер ететін араластырғыштар өз кезегінде мынандай түрлерге бөлінеді. Олар БГ, яғни жылжымалы бетон қоспаларын дайындауға арналған гравитациялық бетон араластырғыштар деп, және БП, қатты және жылжымалы бетон қоспаларын, сондай құрғақ қоспаларды дайындауға арналған роторлы мәжбүрлі әрекет ететін бетон араластырғыштар деп бөлінеді. Сонымен қатар кездесетін тағы да мынандай түрі бар, ол БП2Г, екі көлденен бөліктері бар мәжбүрлі әрекет ететін бетон араластырғыштарды кездеседі. Үздіксіз жұмыс істейтін араластырғыштарда үздіксіз жұмыс істейтін араластырғыштарда компоненттерді тиеу, оларды араластыру және дайын қоспаны түсіру бір мезгілде және үздіксіз жүргізіледі. Өлшенген компоненттер тиеу воронкасына арқылы үздіксіз ағын арқылы жоғарыдан түседі және түсіру саңылауына жылжығанда арнайы бетон араластырғыштағы, яғни камерасында араласады. Бұл машиналар үлкен өнімділігімен ерекшеленеді, сондықтан оларды әдетте бір маркалы бетон қоспасының үлкен көлемін дайындау үшін қолданады. Үздіксіз жұмыс істейтін бетон араластырғыштардың басты параметрі олардың өнімділігі, яғни уақыт бірлігіндегі өндірілген қоспаның көлемі болып табылады. Циклдық және үздіксіз жұмыс істейтін араластырғыштарды салыстыру кезінде олардың технологиялық ерекшеліктерін атап өткен жөн. Қоспаны дайындаудың циклдық тәсілі кезінде жұмыс уақытының 25-35%
қосымша операцияларға, яғни оның ішінде компоненттерді тиеуге, дайын қоспаны араластырыш камерадан түсіруге және тағы да басқа операцияларға сәйкес келеді. Сонымен қатар циклдық әсер ететін араластырғыштарда цемент бетонның бір маркасынан екінші маркасына ауысқан кезде қоспаның құрамын жедел ауыстыруға болады. Үздіксіз тәсіл кезінде компоненттерді тиеу жұқа қабатпен жүзеге асырылады және оларды араластыру негізінен көлденең бағытта өтеді. Бұл циклдық тәсілмен салыстырғанда, яғни энергия шығындарының елеулі төмендеуін қамтамасыз етеді. Алайда үздіксіз жұмыс істейтін араластырғыштарда цемент бетон маркасынан басқа маркаға ауысқан кезде қоспа құрамын арттырудың жоғарғы еңбек сыйымдылығын қажет етеді. Араластырғыштардың ұтқырлығы, яғни мобильділігі жұмыс көлемімен байланысты. Жылжымалы араластырғыштар бетон жұмыстарының көлемі аз объектілерде пайдаланады, ал стационарлы араластырғыштар зауыттардың бетон араластырғыш қондырғыларының, яғни технологиялық желілерінің құрамына кіріп жұмыс істейді. Құрамда, яғни орнатылып жұмыс атқарады, жұмыс істейді. Араластыру үшін компоненттерді еркін және мәжбүрлі араластыру қолданылады. Гравитациялық араластырғыштарда компоненттерді араластыру үшкі бетінде қалақтармен жабдықталған, яғни айналмалы барабан ішінде қоспаның көтерілуі және еркін құлауы нәтижесінде жүреді. Барабанның айналуы кезінде қоспа қалақтармен берілген биіктікке дейін көтеріледі және содан кейін өзінің ауырлық күшінің әсерінен төмен түсіп, компоненттердің түсіп қалған ағындарының соқтығысуы нәтижесінде араластыру жүзеге асырылады. Қоспаның бір тектілігі барабанның 30-40 айналымы кезінде қамтамасыз етіледі. Оның айналу жиілігі қоспаның еркін айналуын қиындататын центр мен тепкіш күштердің туындауын болдырмау үшін 0.13-0.14 секунд минус 1 дәрежесінен аспау керек. Әдетте барабанның айналу осі көлдене немесе 15 градусқа дейін бұрышта орналасады. Гравитациялық араластырғыштар конструкциясы бойынша қарапайым келеді, аз энергия сыйымдылықты қажет етеді, қызмет көрсету және пайдалану қарапайымдылығымен ерекшеленеді. Олар жылжымалы және орташа жылжымалы қоспаларды араластыруда тиімді, бірақ қатты және аз жылжымалы қоспалардың жеткілікті біртектілігін қамтамасыз ете алмайды. Араластырудың оңтайлы уақыты 60-90 секунд құраса, ал жұмыстың толық циклі 200 секундқа дейін жетеді. Циклдық әсер ететін гравитациялық бетон араластырғыштарды түсіру тәсілі бойынша аудармалы және аударылмайтын болып бөледі. Аудармалы араластырғыштарда дайын қоспаны түсіру, барабанды түсіру үлгі жағына қарай еңкейту арқылы жүргізіледі. Өз кезегінде аударылмаған барабанның кері айналуы нәтижесінде, яғни реверсивті жүктелетін, сондай ақ көлденең және көлбеу айналуы бар жүк түсіретін лотоктармен реверсивті емес болуы мүмкін. Дайын қоспа көлемі 165 және 330 литр. Жылжымалы гравитациялық бетон араластырғыштар алдын ала өлшенген құрғақ компоненттерді араластыру барабандарына тиеу үшін шөмішті көтергіштермен және суды мөлшерлеуге арналған құрылғылармен жабдықталады. Мына слайдта циклдық әсер ететін гравитациялық бетон араластырғыштың схемасы берілген. Ол өз кезегінде скипті шөміштен тұрады, сумен қамтамасыз ету жүйесінен тұрады және жалпы рамада орнатылған басқару
пультінен тұрады. Барабанның айналу механизмы электр қозғалтқышы арқылы жұмыс істейді және редуктордан жүзеге асырылады. Оның аударылу механизмы электр қозғалтқышты, гидронасосты және күш гидроцилиндрін қамтиды. Скипті көтергішті көтеру және түсіру механизмы электр қозғалтқышынан екі брамалы берістерден және арқандары бар екі барабаннан тұрады. Басты жұмыс мүшесі бұл жерде араластыру барабаны болып табылады. Яғни циклдық әсер ететін стационарлық гравитациялық бетон араластырғыштарда, яғни жұмыс мүшесі цилиндр, конус, конус, цилиндр сияқты жұмыс мүшесімен жабдықталады. Үздіксіз жұмыс істейтін гравитациялық бетон араластырғыштарда әдетте көлденең осі бар цилиндрлік барабан болады. Ол барабанның корпусы екі бандажды қамтиды. Олардың әрқайсы екі тірек роликке кеп тіреледі мына жерде. Редуктор арқылы біз қозғалтқышпен жалғанған жетекші тістегершіктен айналу барабанға айналу барабанға тістің тажы арқылы, яғни қозғалыс беріледі. Ол бандаждардың бірінеге бекітіледі және бастапқы құрғақ компоненттерді барабанға тиетін баронка арқылы жүктейді және қалақтардың көмегімен қоспаны түсіру люгіне бір мезгілде жылжыта отырып араластырады. Суды және қоспаларды тиеу люгіне жақын орналасқан дозатор, яғни мөлшерлегіш пен біріктірілген, яғни ағынды форсунка құрылғысынан, яғни шашыратады. Барабанның сонда қалақтар дайын қоспаны түсіру люгі арқылы тарату науасына түсіретін етіп орнатылған. Олардың өнімділігі компоненттердің мөлшерлеуіштерінің өнімділігін басқара отырып реттейді. Бұл араластырғыштар әртүрлі маркалы бетон қоспаларын дайындау кезінде қайта баптаудың еңбек сыйымдылығы бойынша циклдық әсер ететін араластырғыштарға, яғни жол береді. Бірақ бір маркалы қоспаның үлкен көлемін дайындау кезінде, яғни ыңғайлы болып келеді. Пайдаланудың ерекше жағдайларын және материалдың жоғарғы ерекше тозуын ескере отырып, жол жабындарына арналған цементті бетон бірқатар талаптарға сәйкес жүргізілуі тиіс. Бірінші кезекте қоспаның компоненті құрамына қойылатын талаптар. Мұндай ерітіндіге арналған цемент, яғни портланд цемент түрінде жатқызылуы мүмкін, яғни қолданылады. Маркаға, яғни М400-ден төмен емес, ал көп қабатты жабындар үшін М300-ден төмен емес, яғни цементтер қолданылады. Яғни бұл ретте алынған марканың аязға төзімділігі бойынша міндетті түрде мөлшерленеді, яғни нормаланады. Ол F150-ден төмен болмауы тиіс және ал негіздер үшін F50-ден төмен болмауы тиіс. Яғни бұл берілген маркадағы сандар хлорлы тұздардың қатысуымен қату еріту циклдерінің санын көрсетеді. Бетонның бітелуі үшін теориялық тұрғыдан, яғни судың цементке қатынасы, яғни 0,2 болуы жеткілікті. Алайда тәжірибеде мұндай ерітінді тым қатты және қозғалмайтын болып келеді. Бетон зауыттарын қарастырып өтейік, яғни цемент-бетон қоспаларының үлкен көлемін дайындау үшін бетон зауыттар қолданылады. Оларды
бір қатар негізгі белгілері бойынша жіктейді. Бірінші белгісі әрекет ету ұзақтығы бойынша олар стационарлық, жартылай стационарлық және жылжымалы зауыттар болады. Технологиялық жабдықты құрастыру бойынша мұнаралы және партерлік, жұмыс сипаты бойынша циклы және үздіксіз әрекеттегі бетон зауыттары және басқару түрі бойынша ол жергілікті басқарылады, қашықтықтан және автоматтандырылған басқарумен жабдықталады. Технологиялық процестің типі бойынша аяқталған, бөлшектелген және құрамдастырылған технологиялық циклмен циклдық процестер кездеседі. Өнімділігі үлкен стационарлық зауыттар цемент бетон қоспасымен жол, өнеркәсіп және азаматтық құрылыстың ірі объектілерін қажетті материалмен қамтамасыз етеді. Олар ұзақ уақыт бойы бір жерде тұрақты пайдалануға есептелген. Сондықтан қондырғылар стационарлық коммуникациялық желілерге қосылады. Бұл агрегаттар күрделі іргетастарда құрастырылады. Мұндай зауыттарда компоненттердің үлкен, яғни қоры болу керек. Бұл да бұл ұсақ тас пен, яғни құмның үлкен шығыс қоймаларының болуын, яғни олардың қажеттілігін тудырады. Олар ашық қоймаларда, сондай-ақ бункерлік үлгідегі қоймаларда сақталады. Цементті сүрлем үлгісіндегі арнайы қоймаларда орналастырады. Қоймадан шығыс бункерлеріне материалды беру үшін таспалы конвейерлер қолданылады. Олар траншеяларды минералды материалдар қатарларының астында және көлбеу галереяларда орналасады. Технологиялық циклдың жекеленген операциялары бойынша материалдарды одан әрі жылжыту гравитациялық күштердің әсерімен жүзеге асырылады. Ол жағдайда жіктелімде айтып кеткенде екі түрлі технологиялық жабдық қолданылады. Ол мұнаралы және партерлік. Мына слайдта мұнаралы жабдықтың орнату түрі берілген, схемасы берілген. Мұнаралы жабдықты, яғни ол екі жабдықты орнату зауыты келесі блоктардан тұрады, яғни жоғары тарату, мөлшерлеу, араластыру және тарату. Бұл жердегі ерекшелік, яғни үстінен астына қарай үрдіс жүргізіліп, ең соңында яғни самосвалдарға келіп тиеледі. Яғни партер түріндегі технологиялық жабдықта, яғни қондырғыларда қоспаның құрғақ компоненттері технологиялық үрдіс барысында екі рет көтеріледі. Алдымен шығыс бункерлеріне, содан кейін бетон араластырғышқа көтеріледі. Сондықтан олар жиі екі сатылы деп аталады. Бұл қондырғылардың биіктігі аз, бірақ жабдықты орналастыру, яғни үшін үлкен алаңдарды қажет етеді. Жылжымалы бетон араластырғыш қондырғылар орналастырылатын құрылыс объектілеріне арналған. Олардың агрегаттары тіркемелі, немесе жартылай тіркемелі, пневма шассиінде құрастырылады және электростанциясымен, сондай-ақ су мен қоспаның құрғақ құрауыштарына арналған сыйымдылықтармен, резервуарлармен жинақталады. Бұл автоматтандырылған және қашықтықтан басқарылатын партерлік мобильді қондырғылар болып табылады. Мына слайдта осы аталып кеткен дәріс бойынша студенттің өзіндік жұмысына арналған сұрақтар тізімі берілген. Ол сұрақтар, яғни бұл үш сұрақтан тұрады. Асфальтобетон қоспасын дайындауға арналған жабдықтың жылжымалы жиынтығының құрамын атаңыз. Цемент бетон қоспаларын дайындауға арналған машиналардың құрылысын атаңыз. Және бетон зауыттарының қызметін атаңыз дейді. Және осы берілген тақырыпты бүгін меңгеру барысында әдебиеттер тізімі мына слайдта берілген. Бүгінгі тақырып осымен аяқталды. Құрметті студенттер, сау болыңыздар.